жыл сайын табиғи өрттердің кесірінен адамдар қаза тауып мүлік пен табиғатқа орасан зор шығын келеді биыл қазгидрометтің болжамы бойынша жаз мезгілі жылдағыдан ыстық болады деп күтілуде өңірлерде қазірдің өзінде күн ысып табиғи өрт саны артып отыр бұл мәселе әкімдіктердің жіті назарында болуы тиіс деген үкімет басшысы мемлекеттік органдарға бірнеше маңызды мәселеге назар аудару тапсырды сондай ақ селекторлық жиында импортты алмастыру мәселесі талқыланды айта кетейік қазіргі таңда елімізде импортты алмастырудың 2025-шылға жылға дейінгі бағдарламасы әзірленіп жатыр ал өңірімізде өткен жылы 118 миллион ақш доллары көлемінде тауарлар өндіріліп импорт алмастыруға бағытталған 9 жоба қолға алынған бұл жобалардың құны 207 миллиард теңгені құрап отыр үкімет басшысы өңір әкімдіктеріне индустрия және инфрақұрылымдық даму ұлттық экономика министрліктерімен бірлесіп импорт алмастыру жобаларын іске асыру үшін қажетті инфрақұрылымдарды уақытында жүргізіп беруді тапсырды селекторлық жиыннан кейін облыс әкімі нұрлыбек нәлібаев қала аудан әкімдері мен салалық басқарма басшыларына қатар тп тапсырмалар жүктеді аймақта сырттан инвестиция тарту арқылы жаңа жобаларды ашу және шағын өндірістерді дамытуға ден қойылуы қажет деді сондай ақ білім ошақтары мен нысандарда халық көп шоғырланатын орындарда өрт қауіпсіздігін мұқият бақылауға алуды тапсырды